Хороший тейкер. Легкая плечо. Урок. Ганги бить. Ассаламу алейкум, құрметті RFC көрермендері. Приветствую вас всех, уважаемые зрители и подписчики RFC Ruh Fighting Championship. Достар, бүгін өте қызықты шығарылым болайын деп тұр. Өткені біздің медиа лиганың жаңадан қосылып атқан жауынгерлері бүгін өнер көрсетті осы октагонның ішінде. Және де тағы да мықты жігіттер бүгін сендерге өз өнерін көрсетеді. Ал сіздер шығарылым басылмай тұрып, міндетті түрде подписаться, колокольчик және де әдемі комментарияларыңызды жазып кетіңіздер. Бүгінгі шығарылымда кімге дауыс бересіздер, кімді қолдайсыздар, соның барлығын комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз бізге өте маңызды. Со мной, как всегда, мой соведущий, мой брат Василий Тахтай. И основатель первого самого медийного промоушена в Казахстане Рамазан Рамбердиев. Друзья, ряды нашей медиалиги активно пополняются, чему я очень рад. И сегодня вы увидите одну также очень яркую звезду. Человек, который является настоящим флешем теперь в нашей медиалиге. Очень чувствительный боец. Парень, который прославился своими видео в ТикТоке, на Ютубе. У него очень много подписчиков. Около 500 тысяч подписчиков и на Ютубе, и на его ТикТок аккаунте. Это парень по имени Дастан, у которого прозвище Уклон, но я бы назвал его Флешем, потому что он очень быстрый, очень чувствительный. И я очень рад, что такие ребята пополняют ряды нашей медиалиги и будут показывать настоящий высокий уровень. Достар, оның алдында айтып кеткендей, біздің медиалигаға жаңа жігіттер қосылып жатыр. Және де олар тек қана медийный жағынан емес, және де спорт жағынан өздерінің үлкен еңбектері бар. Жаңа адамдар, жаңа қатысушылар, менің ойымша, ол сіздер сұраған дәл сол зат. Бізге комментарий қанша жаздыңыздар, бізге жаңа адамдар керек, жаңа қатысушылар керек. Сіздер үшін сол отборлардың барлығын жасап, дайындап жатырмыз. А также, друзья, хотел бы отдельно поблагодарить судейскую коллегию, рефери, катманов, медицинскую бригаду и, конечно же, наши незаменимые комментаторы Исатай Мадиев и Арман Абдрахманов. Ну а мы начинаем с яркого дебюта в нашей лиге. В красный угол клетки приглашается боец, который готов ворваться в этот спорт и заявить о себе очень ярко. Ему 28 лет, он из города Алматы, его база бокс, и он обещает показать яркий зрелищный поединок. Встречайте бойца с прозвищем Кымыз Акан Амирхан. В синий угол октагона приглашается боец, который готов ворваться в клетку и оставить свой след. Ему 31 год, он представляет город Актау, его база бокс, и сегодня он проведет дебют на RFC. Встречайте, Бертлеев Талгат. Ережені білеміз, ережені бұзбаймыз. Мен мұқият тыңдаймыз. Қол алсамыз. Первый поединок сегодняшнего карда. Акан Амирхан
против Берклиева Талгата. Два дебютанта. И оба, кстати, базовые боксеры. Да, так редко бывает, что два боксера сразу же. Как правило, мы видим, что разные стили представляют. Чаще всего. Два спортсмена. Ну, сегодня у нас, я думаю, что будет такая академическая рубка. Посмотрим. В стойке левши работает Ахан по прозвищу Хамас. О, как Неплохо. настоящий Хамас очень жестко бьет в голову. Ахан отвечает. Столкновение, да? Талгат. Да, сразу же с первых секунд обостряет, но Талгат сейчас... Ой, О, заряжен оба. да, но по защите тоже обратить нужно на это внимание. Жестко, но все-таки было по защите. Поджимает Талгат. Очень Призывает к себе, обратите внимание. Да. Ахан пропустил здесь немного, отвечает. Это уже просто перестрелка, да, в открытую сейчас. Никто не пытается переиграть, обрати внимание. Да, просто сейчас зарубать. парни газанут в первом раунде, могут не оставить сил на последующие, если в первом раунде ничего не закончится. Неплохо. Сдалека. Еще раз попал. Ой-ой-ой-ой-ой. Слишком уж размашистые удары, за это можно поплатиться. Есть попадание. Огрызается жестко. Ахан Амирхан, да, немножко не хватает вот длины конечности, да, здесь в первую очередь. Да, возможно, стоит подключить футворк. Отлично. Сократить дистанцию. И Шура недоволен тем фактом, что тычет в глаза пальцами Амирхан. да, на это стоит, кстати, обратить внимание, да, с открытой ладонью стоит Талгат. И это очень опасно. Отличная комбинация. Опять пытается раздернуть Ахан. Да, мы видим, что уровень двух бойцов очень. Ну, неплохо у него получается, кстати, да? Концовка. Очень хороший темп с первого раунда задали. Интересно, будут ли они держать этот темп Плохо до конца поединка. Отрабатывает. С Но небольшим, наверное, преимуществом. Тяжело, да? Талгату отдал бы предпочтение с небольшим Согласен, совсем. согласен. Чуть-чуть. Многие ребята ссылаются на мнение закадрового голоса. Я могу все что угодно сказать. Но я не судья. так, послушали установки. Призывать их надо быть поспокойнее. Все-таки, да, действительно, очень жестко начали парни рубиться. Но не забывайте, что впереди еще 2 раунда. Это если мы, же конечно, увидим. дебютанты, да? Возможно, мандраж сказывается. Ну, всегда есть у дебютантов. Особенно эти парни открывают сегодняшние карты. От них зависит, как последующие бойцы выйдут. Какой, вот, от их настроя, от того, что они сейчас будут демонстрировать в клетке. Многое зависит. Но видно, что и Талгат, и Амирхан действительно хорошо обучены. Погнали. Забирает сразу центр Талгат. Стойки левши и пытается, да, за переднюю ногу зайти сейчас Хамас. Есть. Но здесь По этажам отработал. Замашистые такие вот удары. За это можно, конечно же, пропустить. Вот из-за этого, если больше в такой закрытой стойке работает, нога в челноке неплохо двигается. Талгат. да, поджимает, но вот стоит, обрати внимание, он прям нависает, да, над оппонентом. Такая Любительская. Сёра. Да. И здесь уже, да, завязался в клинче. Но вот он хороший прессинг оказывает, но как будто бы не дорабатывает. Да, вот где нужно включаться, да, немножко забил. Я думаю, что это с тем, что не многосерийные комбинации. Больше двух ударов, как правило, обратите внимание, сейчас оттянется, выбросит, но дальше Хотя выше развивать рост. атаку не будет. Руки длиннее. Казалось бы, да, вот он. Нет, не смог он бэкфилде скрыть. Чем же ответит Ахан Амирхан? Очень много застаивается, в одиночными ударами угрожает иногда, но вот дальше развития, к сожалению, атаки не наблюдается.
и сразу в ответ включается. Ахан Амирхан. Ну вот мы не видим вот этой характерной позиционной борьбы, да, когда у нас правша с левшой вступает в поединок. Здесь вот никто не смещается за переднюю ногу, за переднюю руку, не пытается закручивать, да, вот прям стоя друг перед другом просто зарубается. Но я думаю, что это влияние клетки и печаток, который весит 4 унции. Возможно. Потому что, в такой амуниции боксировать классически, скажем так, сложно. Здесь нужно уже просто рубиться. Да, вот как будто сбавил, да, обороты вот в этом раунде Бертлев, что интересно. И этот раунд уже как раз-таки, можно сказать, наоборот, чуть-чуть, да, вытянул в свою сторону Ахан Амирхан. Ну, опять-таки. Үшінші раунд алу керексің. 100%. Бәрі нормально. Бәрі әдемі. Зрелищный. Ішке басқа. Демал. Тоқ дейді. Там. Алдың қолмен бастан артқол. Обязательно тығып ал. Сен бір артқол қолмен. Да, даже секунданты это заметили, что лишь одним ударом атакуют с правильной установки, работа по этажам. И действительно не скрывает правду секундант. Секундант Ахана Амирхана, тренер, что третий раунд решающий. Все или ничего. Да, скорее всего, третий решающий. Оба это прекрасно понимают. Важность третьего раунда. Ну и дальше нет смысла беречь силы, да? Да, только 2 минуты. Пойти в-банк. Погнали. Сразу же поджимает. Хорош. Провалил сразу же по-бросовски отрабатывает спойным ударами. Оказалось. Последним еще распустился в оппонента, поджимает. Еще раз. Дело пахнет нокаутом. Нет. Понял, все, к чему идет Талгат сразу же. Сбил атаку в клинче. Да, но вот размашистые удары Ахана Амирхана, да, они больше как будто бы по защите, да, попадают. Отлично, провалил, вот, не достал, здесь чуть-чуть буквально. Теряет равновесие после своих размашистых ударов, особенно слева оверхенд. Пытается попасть, вложиться, я так понимаю, в один удар. Старается. Есть. Ну вот, не дожал в этой ситуации. Но на ногах получше. Талгат, и это заметно. И до сих пор опережает. Контроль дистанции за ним. Вот самая главная проблема Амирхана, скорее всего, в этом и заключается. Да? Дистанцию все-таки больше контролирует Бертлев. Он лучше на ногах. Отлично. И неужели на ногу здесь наступил? Да, и вот опять-таки открытая ладонь. Да, беспокоят эти тычки в глаза. Очень опасно со стороны Талгата. Концовка. Нужно поджимать, нужна активность. Выжидает снова. Снова одиночный здесь не развивает дальше, так, к сожалению. Амирхан, Талгат. Жестко здесь привлекает Талгата справа. Сразу, да, по классике пропускает и идет вперед сразу же. Ахан, отлично, вот здесь. Подключаться, сбивать. Должок. Да, клинчем сбил. Но вот это попадание, обратите внимание, уже и след оставил, да? Нет, это не нокдаун. Он наступил на ногу. Нет, нокдауна не было. Показалось, что было нокдаун. Наступил на ногу, когда шел в атаку Бертлев Талгат. Соответственно, из-за этого потерял равновесие Ахан Амирхан. Судейского решения. Я же говорю, внизу встречаю. Рамазан. Итак, друзья, в этом поединке раздельным решением судей победу одержал боец из красного угла Ахан Амирхан.
Теперь можно попить қымыз. Ахнур қымыз. Бірінші оппонентімді. Кел, оппонент, брат. Салават, родной. Міне, дәмін көр. Рахмет саған. Бойға. Бисмилля. Бауырым дәмін көрсін. Батыстың жігіттері. Қалай екен дәмі? Четко, рахмет саған, брат. Брат, Рамазан, бой, я не скажу, что я выиграл или он выиграл. Боевой ничья юрги бот нет. Ну, судьи так посчитали, значит так правильно. Иншалла, я прошу именно с ним реванш. Следующий гард, если вы мне дадите, я иншалла покажу. Қара, жігіттер бергендерші, Әлберген саған да айтайын, сен командалас досыңа да айтайын. Бұл жерде шешім қабылдайтын төрешілер. Бұл жерде онда ештеңе жоқ бірге барып. Менің өзімнің көргенімше ең бір зат байқағаным. Бұлай екеуі бірде келеді. Мен бірақ төреш емеспін, бірақ менің байқағаным сәл басымдылық осы жігітте болды. Именно алдыға жүрген кезде ше, соны байқадым мен. Енді ол арғарта уже төрешілерге, жігіттер. Бұл жекпе-жектерде әртүрлі шешімдер болып тұрады, өздерің білесіңдер оны. Егер кім ұтқысы келеді, жекпе-жекті аяғынан ерте аяқтау керек деп ойлаймын ше ол. Есть регламент, пацаны. Это не так, что мы здесь берем еще раунд добавляем и так далее. Келесі жекпе-жекке бауырым дұрыстап дайындалып кел, саған тағы да жекпе-жек береміз. Точно так, братан. Берем мен саған. Мен сен алдамаймын. Әмірхан, жеңіс құтты болсын. Оңай жекпе-жек болған жоқ. Қарсыласың мықты болды. Бірақ сәл басымдылықты төрешілер сенің жағында көріп тұрды. Енді мен де басқа ешкім кім болсын, төрешілердің шешіммен біз ешқандай оған себеп жасай алмаймыз. Сол үшін жеңісің құтты болсын. Бірақ мен өзім білетіндей, сен профессионал спортшы емессің. Сен өзің үшін айналысып жүрген жігітсің. Менің ойымша, сенің деңгейіңе бұл өте жақсы жекпе-жек болды. Сенің алдында Инстаграмда видео жүргізетініңді көретініміз. Бірақ сен профессионал спортшы емессің. Дұрыс па? Ассалаумағалейкум, Алматы, Қазақстан, бүкіл әлем. Біріншіден, Алладан кешірім сұрағым келеді. Алла үшін, Талғат бауырым. Ради Аллаха, прости меня за то, что я тебя бил. Во-вторых, хочу поблагодарить Всевышнего за то, что он мне даровал эту победу. Я, честно говоря, очень сильно сомневался в себе. Қазақша айтқан кезде жанып жүрдім. Особо не тренировался, мешковал. Да, я не профессионал, ребята. Послушайте, да, я не профессионал. Я блогер, я фанат спорта. Я занимался паркуром, дзюдо, ММА. По всем видам спорта я готов с кем-нибудь. С любым выйти, хоть по шахмату. Хоть я не знаю шахматы, честно говоря. Конкретно говорю, ребята. Я обычный парень, блогер, который любит заниматься спортом. У меня здесь пластина стоит, я не побоялся выйти. Но все ради Аллаха, чтобы упомянуть имя Всевышнего здесь, на публику. Я торговец қымыза, настоящего қымыза, ағайындар. Горилла ашып, маймыл болып жүргенше, Ахнур қымызын ішіп айғыр болыңдар, ағайындар. Конечно. Автор этих слов мы. Батыстың жігіттері. Вот так это говорится, брат. Горилла ішіп, маймыл болғанша қымыз ішіп айғыр бол. От души, родной, от души. Рахмет моему оппоненту. Я не профессионал, но я был готов. Я Рамазану сказал, что я хочу драться с сильнейшими. Чтобы стать сильным, нужно драться с сильными. Поэтому, друзья, всем большой рахмет, покупайте Ахнур қымыз. Вот один момент. Кім осы қымызды сатып алып, так, 200 000 просмотр жинаса, осы қымызбен мен отмететсе, соған 100 000 теңге. Вот, ағайындар. Так что хэштег Ахнур қымызы. Ассалаумағалейкум! Сен мұндай жекпе-жектен кейін ұялмай медиа лигаға шам деп келдің. Қалай ол? Дұрыс болды сен медиа лигаға жібермегеніміз, өйткені сенің деңгейің жақсы, жаман емес.
Сол үшін менің ойымша сен осы профлигадағы спортсмендермен бірге өнер көрсетуің керексің. Сол үшін жеңісің құтты болсын. Әлберген, тағы да сендерді келесі турнирда күтеміз. Жақсылап дайындалып келіңдер. Менің ойымша Ақтаудың жігіттері осы октагонның ішінде қай промоушен болсын, әрқашанда мықты деңгей көрсетеді. Сол үшін сендерді күтеміз тағы да жігіттер. Біздің бас серіктес OneX компаниясына алғысымызды айтқымыз келеді. Жедел төлемде, үлкен ұтыстар, спорт және киберспорт ойындарына кең таңдау бар. OneX компаниясы спортты тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде белсенді дамытуда. Біздің OneX рух промокодын қолдан да өзінің алғашқы депозитына 200% бонусыңды алып кет. OneX компаниясы. Друзья, ну а мы переходим к нашему следующему поединку. И сегодня состоится дебют настоящей восходящей звезды нашей медиалиги. Парень, о котором я ранее говорил. Я думаю, это будет очень яркий дебют. Я думаю, он составит огромные проблемы другим участникам нашей медиалиги в своей весовой категории. Так как парень на самом деле очень быстрый, взрывной, харизматичный и яркий. Ему всего 18 лет, но он уже заявляет о себе как восходящая звезда, блогер, яркий медийный парень и талантливый боец. Он успешно прошел отбор в медиалигу и готов доказать, что это только начало. Встречайте, Абдрахман Дастан по прозвищу Уклон. Следующим приглашается боец, который сегодня дебютирует на RFC. Ему 20 лет, он молод, амбициозен и готов показать зрелищный бой. Его база бокс, а его стиль агрессивный и техничный. На ваших глазах рождается новое имя. Встречайте, Рызбай Нурислам по прозвищу Нуркинг. Знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем мои команды. После команды стоп прекращаем все действия. Пожали руки. Павлов. Второй поединок сегодняшнего карда пройдет, можно сказать, что легчайший. За 63 килограмма, ну, скорее всего, это промежуточный бой, наверное, будет так правильнее назвать эту весовую категорию. Это категорию для этих двух бойцов. Абдрахман Дастан и Рызбай Нурислам. Уклон против Нуркинга. Да, очень два молодых бойца, которые относительно недавно прошли тот самый отбор. И с опущенными руками просто Абдрахман Дастан идет на оппонента. Настолько он уверен. Уклон, потому что прозвище у Дастана. Да, уклон же, я забыл совсем. Неплохо. Очень, довольно-таки самоуверенно, слушай. Ну вот непонятно, это уверенность или самоуверенность. Ну да. Разница в этом есть. Пытается вытянуть на себя оппонента. О, неплохо сейчас. Заставляет ошибаться, выдергивает на себя. Чувствует, да, более молодой Нурислам. Дастан. И как будто повелся, да, на его игру. Тоже начал финтить. И это опасно. И это опасно. Не надо играть в игру, которую тебе предлагают. Надо свою строить. Интересно. Ну, что среднее между Майклом Веномом Пейджем тоже хотел, и дерзостью молодого Конора Макгрегора. Перед вами как раз-таки продукт, да? Как раз-таки этого поколения бойцов, наверное, можно так сказать. Вдохновленный творчеством этих двух, как минимум, бойцов. Ну, скорее всего, еще там есть что-то. О, пошел вперед. Ну, это что это? Зачем это делать? Ну да, мы видели уклон и все, мы поняли, почему уклон. Помимо уклонов хотели бы, да. Вот.
что-то еще увидеть. Клон и оттяжка, скажем. Да. Ну, хорош на ногах. Да. Дрессирует просто. Ислама сейчас. Действительно, все, что говорил Рамазан, пока что в первом раунде находит свое подтверждение. Восходящая звезда. Да, вытягивает на себя. Пытается вытянуть и наказать, да? Неплохо здесь правый кросс. Ну, вот с поднятыми руками довольно-таки тоже неплохо получается у Дастана. Есть попадание. Да, под концовку включился и, возможно, украл раунд. Да, хотели мы послушать угол. Ну, я так понимаю, что в подсказках не нуждается. Да. Два бойца, потому что все идет точно так, как и планировали. Две команды. Да, вот есть ощущение, что Руспаин и Руслан в первую очередь немножко такое психологическое давление испытывает из-за того, что оппонент, да, опускает руки. Потому что вальяжно слишком уж себя вызывающе себя ведет. Да, да. Мы ведь деремся как-никак. Тут чуть посерьезнее нужно быть. И вот эта ситуация, кажется, немножко в ступор ставит. Вот, пожалуйста, обратите внимание. Это я уже где-то видел. Ну, это выбивает из колеи, конечно, очень сильно. Пошел вперед сразу же. Многие бойцы этого недооценивают, но тем не менее. Неплохо. Ну и понял Нурислам, что надо поджимать, да, оппонента. Пока не особо получается. О! Отлично, поджал, Дастан. Да, действительно, очень хороший футворк. Это нужно признать. Да, очень техничный. Дастан Абдрахман знает, что нужно делать, когда нужно оттягиваться, где нужно атаковать, где нужно разрывать дистанцию. Ну и при этом не забывает и про актерство. Да, все сферы охвачены, но вот Жукапу второй раз чуть не выронил. Это чистый нокдаун. Чистый нокдаун. О, отчитывает рефери. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вспоминается песня, начиналось все красиво. Да, готов продолжить. Неплохой был размен и, по всей видимости, готов продолжать дальше. Да, Респай. Нурислам. Даун. Нужно возвращать. Возвращать, естественно, да. Сейчас уже рисковать. Я думаю, тут нужно уже прям зарубаться. Вместо этого решил дальше. Дастан прочитал, да, как будто бы оппонента. Смотри, как в клинче работает, да, абсолютно не напрягаясь. Есть, еще раз, да, прочитал. Поймал ритм, поймал дистанцию. Здесь, скорее всего, нужно поменять, мне кажется, после этого выступления. Прозвище Абдрахману Дастану. Отлично. На прозвище Продиджи. Нейтральный угол, нейтральный угол. Полотенце выбрасывает угол. Все, поединок остановлен. Достаточно, поединок завершен. Абдрахман Дастан Но... все свои надежды оправдал, я думаю. Да, это впечатляющий дебют. В этом поединке в связи с отказом угла победу одержал боец из красного угла Абдрахман Дастан по прозвищу Уклон. Дастан, жеңіс құтты болсын. Менің ойымша сен уклон емес, сен флеш болуың керексің. Лақабатың жақсы, әдемі жекпе-жек көрсеттің. Бұл сенің дебютың. Сен Instagram желісінде, TikTok, YouTube желісінде өте танымал блогерсің, және де бүгіннен бастап жақсы спортсменсің. Сол үшін құттықтаймын. Айтар сөзің бар деп ойлаймын.
Баршаларына ассалаумағалейкум. Біріншіден, мен осы уақытқа дейін қолдап келе жатқан адамдардың барлықтарына рахмет айтқым келеді. Екіншіден, Рамазан осындай возможность бергеніңіз үшін үлкен рахмет. Мне всего лишь 18 лет. Я уже показываю самые зрелищные, самые интересные бои здесь. Я официально заявляю, что в этом ринге теперь правлю я. Мое имя будут знать все. А мой стиль запомнится в каждом бою. И это только начало. Үшіншіден, хочу вызвать на бой Улугбека легенду. Я надеюсь, что ты ответишь за свои слова и выйдешь сюда, и мы с тобой в следующем турнире обязательно подеремся. Есть он здесь? Выйди сюда. Ладно, если его здесь нету, я видел здесь Ахтлека и Упучука. Мне без разницы с кем, я готов сделать с вами бой. Не надо здесь выходить с какими-то слабыми людьми. Давайте выйдите со мной. Ассалаумағалейкум. Ау десең. Енді жас бала, бойын көрдік, әдемі. Негізі мен уже бойды қойып атырым, соңғы бойларым бар да. Сен менің алдында шығатын адамдарың бар по-любому. Мен семен қазір шықпайым. Үйткені менің алдында өзімнің пландарым бар. Қандай пландар? Саған шаруаң қанша, сенің қандай план? Саған не касается ол? Сен менің план... Мысалы, мына жақта шығып атқан адамдар айтады, менде мынандай пландар бар. Менде саған уақытым жоқ. Туда-сюда. Сен конкретно қандай? Мен конкретно айтып отырмын ғой мен саған. Менде саған планым жоқ. Менде басқа пландарым бар. 1-2 бой қалды менде. Одан кейін қойып, басқа жұмыстармен айналсам мен. Сол үшін, сен менде бірінші келгенде, бірінші дебютында осындай заряженный болдым, қызық болды, аш болдық дегенде. Ал қазір ол аштық кетті, уже маған бой қызық емес. Түсінікті айтқан шығармын мен, Болды, түсінсең. Негізі Упучук бар, негізі бос мына жерде онда. Енді Ақтілек қазір түсінеміз, Ақтілек қазір строитель болып кетті, үйлерге ремонт жасап жатыр, жұмыс көп. Енді сен не болды, Упа? Сен де қашқақтама енді. Менде план анау, мынау деп план саған біз айтып отырық енді. Шықсаң, осы жігітпен шықсаң, жақсы жекпе-жек болады. Немесе, міне Дастанмен, немесе оның алдында Рустамжанмен таңдай бересің ғой өзің, саған вариант. Ассалаумағалейкум тағы да жігіттер, қыздар, ассалаумағалейкум қазақ көрермендері. Дастан красавчик, көріп тұрмын, айырып тұрсың. Дастан уклон ба? Менің К1-ге шық. Дастан поклон қылып жіберемін сені. Смело. К1, Рамазан. К1. Мен білесің, мен боксер емеспін, борец емеспін. Просто К1-ге келсе, все, смело газуй ғой. К1 деген руки-ноги шынтақ бәрі бар. Ача, кулачка не хочешь? Кулач желание жоқ, брат. К1 деген қандай еді? К1 деген К1. Жоқ, түсіндім. Қандай ол жақта правила? Так, тізе, шынтақ. Қолмен сомнение отыр ма? Қолмен мега қаса қолы үйренбеген ғой. Просто чисто біздікі аяқ. Смело. Салмақта келтір. Қол кеттік, салмақ қанша сенде? Менде салмақ, смотря қай кезде ғой ол, 67. Қазір қанша? 67 қазір. 63-ке түсе аласың ба? 63-ке? Иә. Қусаң түседі ғой ол. Қуасың ба? Қуам. Бірақ андай салмақ қуам, өмірде қумайым, брат, мен. Ойымдама. Давай, К1 смело газуй. Ол туралы айтып атқан. Давай, кеттік. Дастан, көріп тұрмын, красавчик. Дастандардан осы қорқатын болдық қой. Жоқ, К1 дегенде шынтақ дейтіндер. Шынтақ, тізе. Бірақ көшеде тұрмаймыз ғой, бірақ қандай деп просто давай мен сені кулачка көрмеді, мұнда бәрі кулачка шығып жатыр ғой. Ешкім жоқ мына жақта. Мен К1-ның королімін. Мен К1-ның королімін. Сен уклонның королісің ғой, да? Иә. Он де уклон өтпейді. Жоқ, уклон емес, кулачка ғой, кулачка. Давай К1.
кулачка бер, бәрі кулачка отырған. Бәріміз ММА видео шығып жатқанда бар. ММА давай кеттік. Короче, жігіттер, шешеміз оны. Қалай, қандай правиламен болатыны әлі сөйлесеміз. Енді әркім одеялыны өз шетіне тартады ғой. Кімге қалай ыңғайлы деп менің ойымша бір шешімін табармыз. Шешімі болар. Опучук. Бір менің досыма сөз берейінші. Бер. Жоқ, қазір істеп тұр ғой, Қазір жас балалар келеді да, мына жаққа ақ тілек деп сразу. Енді мен өз хайпымды кезінде алдым да. Мен рухтан өзіме керегімді алдым. И рухқа мен өзім көмегімді тигіздім десем болады да. И мен уже жаңадан келгенде бәріміз осылай аш келдік. Сол үшін сразу кеп ақ тілек деп айтпай қойындар, жарай ма? Уже сен де... Жоқ, мауыр, мен мына жақта бірінші рет келіп тұрсам да, мен медийнесім сендерге жетеді. Мен конкретно медийнесім сендерге жетеді. Жоқ, мен сені типа... Бір рет шықтым, конкретно ана жақта бәрі айтып отырмын. Осы әңгімені бәрі айтып отыр. Сен бір рет шық, 2 бой жаса, 3 бой жаса. Мен медийнесім сендерге жетеді. Мен, мысалы, ютубымда 500 мың подписчигім бар. Тиктокта 500 мың подписчигім бар. Инстаграмда 90 мың подписчигім бар. Медийнесім жетеді менде сендерге. Жоқ, қара, мен сендерге медийный жетпейді. Мен медийнымын деп айтып атқан жоқпын. Мен уже бұл жерден алатынды алып, мен кетіп баратқан адамда сол үшін де ендігі келесі келетін адамдарға айтарым. Мен өзімнің планым бар. Сендер о жақта уже жоқсыңдар. Сол жаққа келіп атымды айтып или шақырып, ондай әңгіме керек емес та. Уже болды, сол мен ғана айтарым. Керек емес, керек. Жа жақта октагон болғаннан кейін шақырамыз ғой мына жақта. Мен мысалы сенде басқа шаруаларың шығып қалған мен білмедім мысалы. Дастан, мы тебя услышали, короче. Короче, Ақтілек, маған қызық, сен алдында қандай жекпе-жектер көріп тұрсың, өзің айтып тұрсың. Қазір пландар осылай деп, өзің пландарың біздің көрермендермен бөлісіп кетсең, сен мысалға бір соңғы кететін жекпе-жектер осындай жасағым келеді деп айтсаң. Одан кейін Упа өзің айтарсың. Менің ендігі алдағы пландарым, Алла қаласа, осы рухта арена болатын болса, сол аренада менің ана екінші реалитиден кейін бітпей қалған жекпе-жегім бар. Марсель болмаса Апачи, екеуінің біреуі менің мақсаттарымның бірі. Болды, басқа мен дебютанттарға ондай керек емес маған ондай бойлар. Или гонорар X какой-то ғой, короче. Ол ешкімге қызық емес болуы мүмкін, рухқа или соперниктерге деген сияқты. Мен айтарым сол болды. Все, жақсы, Ақтілек, сен естідік, біздің көрермендер сені всегда асыға күтуде. Сол үшін жоғалма, біз сені күтеміз, көрермендер сені сағынады. Жақсы ма? Саған да рахмет. А так, красавчик Дастан, осылай смелый шақырып атқандарын көп анау шақырмайды. Я за. Оны асықпай Рамазан, Абылай бәріміз отырамыз, сөйлесеміз. Жаңағы ғой, 6-0 болса смелы. Просто андай да, біз маяқта қанша бой өткіземіз да, біз барлық хайпымызды бергім келмейді. Реально ғой. Сен за десең, осы жерде стердаун жасап жіберейік. Қараңдар, жігіттер, былай мен ол Упа саған да айтарым, көптеген басқа жігіттерге айтарым. Сендерге біз басында көптеген былай ашығын айтқанда, сендердің ол алдында қарсыластар мықты болмады көбісі. Сендерге біз ондай қатты қиын бойларда берген жоқпыз, негізі. Шынын ашығын айтқанда. Енді біз сендерге жақсы бойлар предлагать еткен кезде, сендер ойбай, гонорарды маған бүйтіңдер, маған сүйтіңдер, мен мынаумен шықпаймын, былай шығамын деген әңгімені доғаныңдар. Ұмытпаңдар, сендердің қиын жағдайларын кездерінде сендерге жекпе-жектерді кім берді, сендерге барлық условияны көмекті де, мысалға, дайындық жағынан да барлық поддержканы біз всегда беретін едік. Сол үшін сендерге ашқан есікті ешқашан өздерің теуіп жаппаңдар. Жақсы ма? Келістік па? Келістік па? Жақсы ма? Болды. Давай, стердаун. Кулачка сесек, қалуымда қайтарып жіберем осы енді. Давай. Жібер. Жанына тиіп кетті да енді, айтылған сөздер. Ойдеймін бауырым. Қой бауырым. Жібер алмайым ба? Жібер алмайым. Все нормально. Все, я тебе ногу переломаю, вот так. Я тебе отвечаю.
Че то жылайын деп тұрсың, жылайын деп тұрсың. Көзің жылтырап. Апалақ тиіп кетті. Керек ғой, сізде кетті. Че там? Десейші, че там? Че там демеші? Че там демеші? Бергеші. Кеш ал. Жігіттер, сабырсаңдар. Жылайын деп тұрсың. Опа. Все, смело, газуй К1. Я тебе отвечаю, а я сындырам его. Все хорошо, опа, естідік сені. Дасан, тағы да айтар сөзің бар ма? Жоқ, басқа жоқ. Шығам десе көрейік, чешейік. Осы разговорды. Болды сонымен. Сен екінші жылама, жарема. Маған жүрсен, жылатып жіберем. Түсін ма? Жылама, түсін ма? Вот көреймін, аяғын сынғанда көреймін. Рахмет, Упа. Біздің бас серіктес OneX компаниясына алғысымызды айтқымыз келеді. Жедел төлемде, үлкен ұтыстар, спорт және киберспорт ойындарына кең таңдау бар. OneX компаниясы спортты тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде белсенді дамытуда. Біздің OneX рух промокодын қолдан да өзінің алғашқы депозитына 200% бонусыңды алып кет. OneX компаниясы. В синий угол октагона приглашается участник второго сезона RFC Media Reality. Их конфликт длится уже долгое время, и сегодня он намерен поставить в нем жирную точку. Его цель – досрочная победа. Его настрой жесткий и бескомпромиссный. Встречайте, Тасболат Аканай! Итак, в красный угол октагона приглашается его соперник, настоящий самурай, как он говорит. И сегодня он намерен выйти в этот октагон и поставить жирную точку в этом конфликте, так как этот конфликт затянулся на очень долгое время. И сегодня, наконец-то, он решится. Как он утверждает, что он оторвет голову своему сопернику за все те моменты, которые он допустил в его адрес. Встречайте, брат Сани. Сани қайда? Сани қайда? Шықпаймын дегеніңіз? Точно ма? Құрметті достар, өкінішке орай Сани жекпе-жекке шықпаймын деп айтты. Жекпе-жекке келмеймін деп айтты. Ол өте өкінішті, өткені ол осы жекпе-жекке мен шығам, мен Ақанайды ұтамын, мен дайынмын бұл жекпе-жекке деп әлеуметтік желілерде де, Инстаграмда, ТикТокта көптеген сөздер айтты. Бірақ жекпе-жекке келетін кезде өздеріңіз көріп отырсыздар, жекпе-жекке келмеген. Біз оны соңына дейін күттік, үміт арттық, ол келетте. Бірақ өкінішке орай Сани өз сөзіне жауап бере алмады. Бүгін октагонға келмеді. Мен енді білмеймін оны қалай атаса болады. Өстіп соңғы моментте жазып жіберіп, мен келмеймін деп. Енді өздеріңіз ара-арта өз ойларыңызды жаза беріңіздер. Бірақ мен бүгінгі Ақанайды жекпе-жексіз қалдырғым келмейтін еді. Егер осы жерде медиа лигаға шығамын деген, оның алдында отборға үлгермей қалған жігіттер де бар, мен білемін осы жерде. Егер қазір кім заменаға шығуға дайынмын, мен бұл мүмкіндікті жіберіп алмаймын. Мен дайынмын, мен шығамын деген адам болса, мен саған мүмкіндік беруге дайынмын. Және де үстіне үлкен бонус қосып беремін. Вон кто-то есть. Хей, Дәлен, ассалаумалейкум. Дәлен біздің шапалақ шоуға қатысқан жігіттердің бірі бастапқы сезоннан бастап.
Дален, сен дайынсың ба? Время дай. Тогда накидывайте тейпы и выходи. Осындай батыр азаматтар бар екеніне мыңда бір рахмет жігіттер. Соңғы моментте үсті бойдан секіріп кететін азаматтар өкінішке орай бар. Мен білмеймін неге ол жекпе-жекке шықпаған. Вася, что думаешь? Я думаю, что вот этот парень, который принял бой буквально за минуту, он просто воин, и мне интересно посмотреть, что он может показать в октагоне. Ақанай, сен не дейсің? Қарсыласың келмеді. Енді не дейсің деген кезде барлығы білетін шығар ол воздухан екенін. Это все прекрасно понимают. Мен он конференцияда да айтқам, что он сольется с боя, что этого боя не будет, потому что он воздухан и кидала. Сани, егер де сен мені көріп тұрсаң, мы тебя обосновали как кидалу. Ты теперь инфекция, которую я удалил из рук файтинга. Все, гуляй теперь. Егер менімен қайтадан бойға шыққың келсе, чек. Нормальный, жирный чек. А до этого ты меня не увидишь. Жоқ, ол жекпе-жек енді өкінішке орай болмайды. Оны мен барлық көрермендеріміздің арасында айтып отырмын. Ол бізді организация ретінде соңғы моментке дейін бізден қаншама ақша аванс алды ол. Соңында жекпе-жекке келмей қалды, шықпады. Бірақ оның алдында бізге қанша маған анаған ақша керек, мынаған ақша керек деп, жақсы деп біз оған қол ұшымыз созып жүрдік. Бірақ осындай мезеттерде үстіп бізді өзі енді қалай айтса болады, лақтырып кетіп тұр, сөздің ашығы. Сол үшін достар, комментарийға өз ой пікірлерін жазып кетіңіздер. Бірақ менің айтатын соңғы сөзім Сани бойынша ол енді рухта ешқашан жекпе-жекке шықпайды. Біз онымен барлық қарым-қатынастарды үземіз. Енді мен ондай жауапкершілігі дым жоқ айтқан сөзінде тұрмайтын адамдарды осы біздің лигада, медиа лигада көргім келмейді. Сол үшін ол жақсы жекпе-жекте көрсетпейтін еді. Сол үшін Сани сияқты жігіттерді біздің лигада, медиа лигада көргім келмейді. Айттың ба, сөзіңде тұр, жекпе-жекке шық. Егер қорқсаң, жекпе-жекке шықпа. Сол үшін көрермендер сіздердің тағы да кешірім сұраймын, бірақ Дален деген жігіт, мен білем, ол Ақанаймен салмақтары бірдей болу керек. Оны біз қазір тағы да сұрастырып көреміз, және де бір кішкене ғана уақыттан кейін сіздерге қайтып ораламыз, достар. Кстати, перед началом поединка, Вась, ты до этого только что мне говорил про один момент, который ты хотел бы здесь сказать. Это какой-то вызов. Да, дорогие наши зрители, недавно мне поступил очень серьезный вызов. Вызов по UFC на Sony PlayStation. Я хотел бы пригласить Мухамеджана в октагон сделать стейрдаун. Стейрдаун. Мухамеджан — это друг нашей организации, глава лиги Номад. Это какая-то заруба в Инстаграме была у вас, да? Да, так получилось, что Мухамеджан сделал мне вызов. Все это видели. И мы не можем оставить это без ответа, поэтому, Мухамеджан, давай сделаем стейрдаун и устроим бой. Ассаламу алейкум. Да, впервые, я думаю, внутри клетки рук я сейчас нахожусь. Не знаю, когда выпуск выйдет, но я думаю, пораньше мы с тобой еще сыграем. Ну, в общем, ты готов со мной сыграть? Но в стойке, без борьбы. Подожди. Мы играем UFC, правильно? Да. UFC, правила какие там? Полный контакт. Если ты готов, давай сделать стейрдаун и ехал. Давай по правилам Номад. Я думаю... У нас тоже ММА в стойке. Да? Я думаю, мы по правилам договоримся. Давай сделаем стейрдаун и... Давай. А главный приз какой? Есть главный приз, да? Ну, я думаю, у нас с Мухамеджаном была какая-то договоренность, какое-то мероприятие мы хотели провести, да, турнир? Я думаю, это будет очень интересно. Василий Тактай против Мухамеджана. Я вижу страх в твоих глазах. Есть только стойка? Только стойка. Навык есть. С корабля на бал, да? Не успел прийти, уже по UFC вызов. Все, давай, брат, рад был тебя видеть. Итак, я думаю, пока Дален готовится к поединку, еще раз напомню вам, что он является
старым другом и участником Шапалак-шоу, где он запомнился очень многим людям как добрый, порядочный парень, который всегда отвечает за свои слова. Я очень рад, что он сегодня пришел, и в течение минуты он согласился на этот поединок. Сейчас он готовится, разогревается, поэтому давайте в комментариях поддержим Далена, который согласился выйти на замену против Аканая. Мы уточнили вес. Вес у ребят разница всего лишь килограмм, так как это медиалига, здесь это дозволено по правилам. Поэтому давайте пишите в комментариях, за кого вы сегодня будете болеть. Вдруг, если у Далена получится выйти без подготовки, приняв решение за 1 минуту еще и выиграть этот бой, это будет настоящий фурор. Поэтому я думаю, это будет интересно, друзья. Пишите в комментариях, за кого вы будете болеть, за Акана или же за Далена, который является фитнес-тренером, и многие называют его просто как качок. Я думаю, будет интересно. Итак, в красный угол октагона приглашается боец, который уже успел заявить о себе, но теперь выходит на новый уровень. Участник Шапалак-шоу, который готов проявить себя в жестких, кулачных условиях. Ему 29 лет. Это его дебют в РФС в медиалиге, но настроен он только на победу. Сегодня он выходит, чтобы доказать, что его удары говорят сами за себя. Настоящий лесоруб. Встречайте, Нурпейсов Дален! Жауынгерлер, ережені білеміз, ережені бұзбаймыз, мұқият тыңдаймыз. Бойцы правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. После команды стоп, все действия прекращаем. Все ясно? Покажите красивый, достойный, самый главный, честный бой. Пожали руки по углам. Дален, конечно, вой. Никто не спорит. Ну и Таспулат Аканай, извините меня, он за минуту принял бой, да? То же самое. Да. Оба бойца находятся в одинаковых ситуациях. Тут, конечно, брат Сани чутка подкинул Аканая. Но что из этого выйдет, уже знаем совсем скоро. Он подкинул не только Аканая Арбана. Но сегодня, да, не только Аканая подкинул, но в этом поединке сейчас он очень здорово поставил. Подкинул, это мягко сказано. Представь, что брат Сани какого типажа, скажем так, и далее, просто обратите внимание. Давай посмотрим, что его только выглядит устрашающе. Что из этой импровизации выйдет. Ну, выглядит он, да, весьма атлетично. Уверен в себе. Аканай, по прозвищу Якудза. Это больше на представителя Якудзы похож Дален Нурпейсов, если честно. Да, раздергивает, пытается держать на дистанции. Ну и мощный рук. Справа, неплохо. Как Далена. Как же он жестко бьет, а? Да, возможно, техника не так сильно развита, да, но вот мощь в руках этого парня есть. Не опасается, конечно же, Таспулат Аканай. Да. Мы слышали сопровождение, саундтрек этого удара. Пытается вот за счет скорости взять Аканай. Человек готовился сегодня драться с брат Сани, но в итоге отлично не попадает. Аканай, да, разъебывает. Дален дольше остается. Чем дольше остается вот в таком положении, в такой ситуации, мне нужно больше прессинговать, давить именно массой своего тела, мощью, скажем так, ударной.
Да, сила на стороне Далена, да, это заметно, но вот техника и скорость на стороне уже Аханай. Так что здесь у нас такой некий паритет. Неплохо. Тасполат опять-таки попадает. Почувствовал мощь. Ну и кто теперь флеш, скажи, да? Да. Почувствовал мощь ударов и остерегается все равно. Аханай, это заметно. Хороший раунд. Хороший раунд. Хороший такой. Очень активный раунд выдался. Для Далена это огромная возможность заявить о себе, ворваться, вот реально ворваться с двух ног. Да, это будет прикольная история, да, если он сегодня выиграет этот бой. Ну, готов ли он вот к такому формату? Готовился ли он в целом к боям как таковым? Это хороший вопрос. Мы видим, что парень тренированный, обладающий, физически, скажем так, развитый. Да, к сожалению, не слышно особо, какие установки дают. Секунданты. Все готово ко второму раунду. Ну, хотелось бы больше прессинга увидеть от Далена непосредственно. Есть ощущение, что поединок может пойти еще интереснее, если вот прессинг будет со стороны Далена как раз. Попал, кажется, здесь. Да. Такой болезненный удар от Далена. Как будто бы со стороны это выглядело как тычок, такой легкий джеб. Ну, такой-то рукой просто лишь махнуть в сторону головы. Уже открывается кровотечение. Разбит носу. Да, и это вот такой джеб левой рукой. Включился Аханай уже здесь. Удастся ли срубить его одним ударом Тасполат Аханай своего оппонента? Принимает удары. Легкий удар, но тем не менее попал. Да, вот подсказываю сейчас, что также нужно дорабатывать, да, бить по носу, попадать постоянно. Да. Побыстрее на скорости, но мощь ударов не хватает все-таки у Аханая. Да, ему нужно брать за счет скорости, но вот остается на месте, идет сам в атаку, но застаивается и пропускает. Один пропущенный удар — это довольно-таки весомо сильный такой урон, да? Почти был обоюдный нокдаун. Да. Потрясен Аханай, пытается. Вот это да! Нурпейсов Дален. Ждем. Мне кажется, это... Встает! Нет! Стоп! Продолжит Аханай. Пошел отыгрываться. Да. Ну и кто теперь воин? Теперь он прилетело неплохо. Повело, но вот здесь нужно дожимать. Но застаивается опять-таки Аханай. Видно, что еще не остановился после пропущенного удара. Да, но бегать не стал, обратите внимание. Да, он пошел вперед. О, справа здесь. Да, опускает руку. Третий раунд обещает быть еще интересным. Да. Вот что мы и говорили. Если будет прессинг со стороны... И вот начались Дален. проблемы у Далена. Обратите внимание, что возвращается он в свой угол очень тяжело, дыша. На меня посмотри, ты выиграл, ты его уронил. Чуть-чуть осталось дожать, и ты чемпион. Пока! Все, секунданты, покидаем октагон!
накачивают эмоционально, да, сейчас? Но здесь только лишь эмоционально накачивать, потому что сейчас какие-то тактико-технические действия, стратегии разрабатывать на последний раз смысла уже абсолютно никакого нет. Был близок к тому, чтобы выиграть досрочно своего оппонента. Далее, но теперь нужно просто-напросто начатое дело довести до логического завершения в третьем раунде. Возможно, 1-1 по раундам, да? Скорее всего, это так. Ну, доведет ли до конца третий раунд? Далее. Сможет ли выстоять? Да, но Ахана спор. за счет нокдауна, кстати, да, может вырвать победу, да, при прочих равных. Дален, это тоже нужно учитывать. Нокдаун — это весомый фактор. И стоялся на месте, правда, мах рук, конечно, не на стороне Ахана. Да, выжидает, вот пытается опять этим прямым достать. Слишком большой перерыв между атаками. Ну, не получается, кстати, вывести, да, у Аханая оппонента на себя. О, есть. И вот почему-то мало по корпусу бьет Таскула. Хотя вот, казалось бы, да, напрашивается некоторые удары по корпусу. Рискует, конечно, Дален в этой ситуации сейчас. Нельзя в этом раунде много ходить. В режиме энергосбережения Дален работает. Но это такая перестрелка, знаешь, где каждый удар может оказаться последним. И вот опять сам в то же время пропускает. Навстречу здесь. Да, разрез. Ахана все-таки здесь. Два точных попадания. Еще одно. Слева, кстати, на равных так рубиться с более тяжелым соперником очень опасно для Аханая. Да, и смотри, уже и нос у Далена разбит в третьем раунде. Концовку нужно забирать. От концовки, я так думаю, здесь многое зависит. Да, вот, пытаются вытянуть, да, друг друга, но вот сильно вперед идти, шагать никто не хочет. Есть попадание. Дальше. Последние секунды третьего раунда. Очень мало действий от Далена. Вот в третьем раунде, по сути, просто проходил за оппонентом. Да, третий раунд не осталось, все по всему на третий раунд. Обратите внимание, что снова тяжело дышит. Ну что могу сказать? Ждем официального судейского решения по итогам этих трех раундов. Не могу ничего сказать. Никакого мнения даже у меня нет. Но небольшое, кажется, преимущество все-таки есть в этом поединке у Аханая. Но не забывайте про нокдаун во втором раунде. Он может, конечно, решить исход поединка. Даже может и ничья будет. Итак, в этом поединке единогласным решением судей победу одержал боец из красного угла Нурпейсов Дален. Пожай руки, поблагодарили друг друга. Забор. Дален, поздравляю тебя с победой. Жеңіс құтты болсын. Сен осындай қысқа уақыт арасында мен шығам деп айттың. Ешқандай дайын болмадың. Біз оны білеміз. Ты не был готов к поединку, но ты проявил свое мужество и вышел. Ты выиграл. И я сказал, что если ты выиграешь, это будет огромный фурор, апсет, так как ты не готовился и ты занимаешься фитнесом. До этого ты участвовал в Шапалах-шоу, я знаю, но ты настоящий воин. Всем спасибо за то, что дали такую возможность мне подраться. Я просто сидел и думал, а почему мне не выскочить? Каждый мужчина — это воин, и он всегда должен быть готов к таким действиям. Я вышел, будь что будет, и у меня все получилось. Сопернику своему уважение, красавчик, крепкий парень. Буду тренироваться дальше, потому что каждый мужчина должен быть всегда во всеоружии и быть готовым ко всему. Спасибо всем. Всем счастья, любви, здоровья. Дален, я думаю, в нашей медиалиге пополнение. Я буду очень рад тебя видеть в рядах нашей медиалиги.
Я думаю, это положительно отразится на твоей медийке, если ты будешь готовиться, заниматься. Я знаю, что ты очень дисциплинированный человек. Если ты всерьез возьмешься за стойку, за бокс, я думаю, ты покажешь очень хороший уровень. И, кстати, достар, мен айтып кетейін, Ақанай мен Дәленнің екеуінің салмағы бірдей, бір ғана килограмм айырмашылық бар деп ойлаймын. Сол үшін жаңа біз есептеген қанша болды салмағың? 85. 82. Дәлен салмағы 82, 3 килограмм айырмашылық. Дәлен, жеңіс құтты болсын. Ақанай, жекпе-жекте жаңа бір нокдаун алып қалдың. Стойкада өзіңді дұрыс көрсете алмадың. Дайындық болды ма сенде? Әлде Саниға дайындалып шыққаннан кейін, қарсыласыңа ауысқаннан кейін дайын болмай қалдың ба? Ассаламу-алейкум, қазақ елі. В первую очередь, соперники уважения на коротком уведомлении шыққанына. Я Рамазан дұрыс айтады. Мен көбінесе Саниға дайындалғам негізі. Бірақ на коротком уведомлении кішкене. Білмеймін, жиналамай қалдым ба, күнде істеп жүрген тренировканы бүгін қолданамай қалдым. Негізі дайындалып жүрмін былай, алдыңғы бойды ұтылғаннан кейін. Кәдімгі тренировка жасап, боксқа қатысып. Былай ешқандай лишний айтар әңгімем жоқ. Еркексің ба, ұтылдым болды. Рахмет. Ақанай, енді сені не күтіп тұр, өзің не ойлайсың? Сен алдыда қандай өзгерістер жасайсың? Сен арғарта шығасың ба, шықпайсың ба, өзің үшін қандай шешім? Енді қазір түсінікті, эмоционалды уақыт болып тұр, момент. Бірақ өзің не ойлайсың негізі? Сен жекпе-жектерге арғарай шығуға жалғастырасың ба оны, немесе бәлкім қоясың ба? Жоқ, қою деген. Ондай бізде жоқ қой, ұтылдың ба, қоя салдың деген сияқты. Дальше дайындаламыз, бұдан да мықты болып келуге тырысамыз. Ондай бізде ұтылып қалдың, кетіп қалдың деген әңгіме жоқ. Так что мен до конца барам. И біздің Еркебұлан Тоқтар братан сияқты каждый ұтылған сопернигімен реванш істеп шығамын мен. Так что сол. Өзіңе бірінші сөз берші, сен дұрыстап дайындалып. Өйткені негізі сен өзің спортқа айналысқан баласың, дұрыс па? Сен өзің тек ответственный болу керексің ғой, дисциплинированный. Зал бар. Ответственный дегенде, я, мен ответственныймын. Просто барлығы мен ойлағандай болған жоқ. Соперниктер перчатка ұқсап ауысып кетті. Сондықтан бір соперникке толықтай ойым сақтап алмадым. Тазасын айтқан кезде ше, если так на правду выйти. А так егер точно бір соперникпен алдын ала бой берсе, мен оған психически дайындаламын. Менің ойымша, сен әрқашан дайын жүруің керексің. Өткені соңғы реалитидан кейін біраз уақыт болды. Сен Африкаға да бара алмадың. Өткені сен соңғы мезетте сол паспортыңды жоғалтып алдың. Ол жақсы, осы саған бүгін мүмкіншілік болды. Бірақ сол оның алдында болған реалитидан менің ойымша, егер сен сол уақыттан бастап дайындалғанда, бүгінгі кештің шешімі мүлдем басқа болатын еді. Егер сол уақыттан бастап сен дайындалғанда. Ол менің өз жеке ойым. Егер сол уақыттан барып сен боксқа барсаң, қолдарыңды қойғанда. Біраз уақыт болды ғой. Сол уақыттың ішінде қойып алуға болатын еді менің ойымша. Жақсы, Ақанай, саған рахмет. Сенің бір ерлігіңді айтқың келіп тұр. Сен менің қарсыласым ауысып кетті деп, мен жекпе-жекке шықпаймын деп айтуыңа да болатын еді. Бірақ сен ер азаматсың нағыз. Сен жекпе-жекке шықтың. Сен жоқ, мен мына жігітті енді біраз адам сырттан көріп айтады ғой, жоқ мен шықпаймын дейді ғой. Мен негізі Санимен төбелесіп көрген едім. Бұнымен мен точно шықпаймын деп айтатын еді. Менің ойымша басқа адам болғанда. Бірақ сен нағыз өзің ерлігіңді көрсеттің. Сол үшін Ақанай, осы бүгінгі жекпе-жек болған үшін саған да үлкен рахмет. Дұрыстап дайындалып күтеміз. Достар, менің ойымша біз жаңа ғана тамаша бір жекпе-жекті қарадық, көрдік. Бұл жерде енді Дәлен 1 минуттың ішінде шешім қабылдап октагонға шықты. Ол үлкен ерлік. Сол үшін Дәлен, медиалигаға қош келдің. На самом деле он очень колоритный. Внешне разговаривает, харизматичный. Я думаю, у него наверняка будут свои фанаты, подписчики, которые будут за него болеть. Но если, конечно, он захочет дальше выступать в нашей медиалиге, я думаю, подписчики будут только рады новому участнику медиалиги. Ақанаю пожелаем здоровья, хорошей подготовки. К сожалению, вот такие моменты случаются, что какие-то бои срываются и создаются новые истории, появляются новые персонажи, которые проявляют себя, раскрывают свою мужественность, доказывают, еще и выигрывают.
да, на это супер короткое уведомление, наверное, да, предложение, которое я сделал здесь, так как кто-то не успел на отбор, поэтому поздравляю Дайлена еще раз с его яркой победой. Дайлен, ждем тебя в рядах нашей медиалиги. Достар, ал сіздер болса міндетті түрде біздің YouTube каналға тіркеліп қойыңыздар, колокольчикті басып қойыңыздар, және де комментарийға жазыңыздар. Бүгінгі басты жекпе-жек сіздерге қалай ұнады ма, көңіліңізден шықты ма? Ал сіздермен болған Василий Тақтай и Рамазан Рамбердиев. Келесі кездескенше достар.